сәлеметсіздер ме балалар математика сабағын бастайық 48 сабақ көп таңбалы сандарды екі таңбалы санға қалдықпен жазбаша бөлу осы сабақта сен көп таңбалы сандарды екі таңбалы санға қалдықпен бөлу алгоритмін қолдануды үйренесің бірінші ату қалдықпен бөлуді орында барлық қалдықтардың қосындысын тап 242 бөлінген 9 тең болады 26 8 қалдық. 97-ні жетіні жетіге бөлсек 13 үш шығады қалдық алты сексен үшті бөлеміз сегізге тең болады 10 үш қалдық 96 алты бөлінген бес тең болады он тоғыз қалдық жүз үш бөлінген сегіз тең болады он екі жеті қалдық 92 екі бөлінген сегіз тең болады он бір қалдық енді қалдықтарды қосқанда тең болады 29 тоғыз а бөлінген б тең с р қалдық қалдықпен бөлуді тексеру формуласы яғни а тең болады б көбейту с қосу р р б дан кіші болу мұнда а дегеніміз бөлінгіш б дегеніміз бөлгіш с дегеніміз бөліндінің мәні р деген қалдық екінші ату қалдықпен бөлуді жазбаша орында жүз бөлінген төрт алмен мен 12 ондықтан бастап бөлеміз 12-ні 4 төртке бөлсек үштен береміз үшке 4-ті көйтсек, 12. 12-ден 12-ні азайтсақ 0 шығады. Енді 3 4-ке бөлінбейді. Онда бөліндінің мәні 30 шығады. 3 қалды қалады. Келесі 223 бөлінген 4 22 ондықтан бастап бөлсек 5-тен береміз. 4-ке 5-ті бөлсек 20, 22-ден 20-ны азайтсақ 2 қалады. Енді бірліктегі 3 түседі. Сонда 23-ті құрайды. 23-тен 4-ті бөлгенгезде 5-тен береміз беске төртті 20, жиырма жиырма үштен жиырманы азайтсақ үш қалдық ретінде қалады сонда жауабымыз елу бес үш қалдық келесі екі жүз он төрт бөлінген жеті жиырма ондықты бөлеміз жетіге үштен береміз үшке жетіні көбейтсек жиырма 21. жиырма бірден жиырма бірді азайтсақ қалдық қалмайды онда бірлт бірліктегі төртті түсіреміз төрт жетіге бөлінбейді онда қалдық ретінде қалады сонда жауабымыз 30, қалдық төрт келесі 215 жүз он бес бөлінген жеті үштен берсек үшке жетіні көбейтсек жиырма бір жиырма бірден жиырма бірді азайтсақ нөл қалады бес түссе бес жетіге бөлінбейді онда 30, бес қалдық ретінде қалады жеті жүз жиырма үшті алтыға бөлсек алдымен жетті жүздікті бөлеміз жетіні алтыға бөлгенде бірден берсек бірге алтын көбейтсек алты жетіден алтын азайтсақ бір қалты қалады енді ондықтағы екі түседі он екі болады он екіні алтыға бөлсек екіден береміз екіге алтын көбейтсек он екі он екіден он екіні азайтсақ нөл енді үш бірлік алтыға бөлінбейді онда ол қалдық түрінде қалады сонда жауабымыз бөліндінің мәні жүз жиырма қалдық үш келесі 724 бөлінген 6. 7 бөлінген алты жетіге бөлсек, бөлсек бірден береміз 1 бірге алтын көбейтсек алты жетіден аз азайтқанда 1 шығады ондықтағы екі түседі 12 болады. болады ге 6 алтыны бөлсек 2-ден береміз 2 екіге алтыны көбейтсек 12. 12 ден 12 он аз айтсақ, нөл енді төрт бірлік алтыға бөлінбейді онда бөліндінің мәні жүз болып қалады қалдық 4 үшіншату а бөлігі он сегізге қырық ға он ге 28 сегізге отыз екіге бөлінген кезде қандай қалдықты болуы мүмкін барлық сандар болуы мүмкін шіншат а бөлігі есептеу тәсілдерін құрастыр екі таңбалы санға бөлу алгоритмін қолданып бөліндінің қалай орындалатынын түсіндір 325 бөлінген 65. 5-тен берсек, 5-ке 65-ті көлтсек 325. 2 аз азайтқанда 0 шығады. Онда бөліндінің мәні 5 болады. Келесі 116 бөлінген 22. 5-тен берсек, 5-ке 22-ні көбейткенде 110, 116-дан 110-дан азайтқанда 6 шығады. Сонда бөліндінің мәні 5, қалдық 6. Енді тексеріп көрек. Бөлгішті көп етеміз бөліндінің мәніне. Сонда 22 көйту 5, болады 110. Оған қосамыз қалдықты. болады 116. Онда бұл есеп дұрыс. 4 жат омына сандардағы цифрлардың қосындысы нешеге тен? Есепте. Қосу нәтизесінде алынған сан 3-ке 9-ға бөлін екі жүз отыз бір екі қосу үш қосу бір алты алты үшке бөлінеді тең болады екі келесі 7887, жеті жеті қосу сегіз қосу сегіз қосу жеті тең отыз отызды үшке бөлсек 10 шығады келесі 624, 6 алты қосу екі қосу төрт тең болады 12. екі ге 3-ті бөлсек 4. келесі 34281, 3 қосу 4, қосу 2, қосу 8, қосу 1. Тен болады 18. 18-ге 3-ті бөлсек 6, 18-ді 9-ға бөлсек 2. Келесі 378. 3 қосу 7 қосу 8, тен болады 18. 18-ге 3-ті бөлсек 6, 18-ге 9 ды бөлсек 2. Мұндағы барлық сандар шүкебілінеді. Алайда 9-ға бөлінетін тек қана 34281 және де 378. Келесі, егер цифрлардың қосындысы 3-ке, 9-ға қалдықсыз бөлінетін болса, онда сол санның өзі де 3-ке немесе 9-ға қалдықсыз бөлінеді. Берілген сандардың ішінен 3-ке, 9-ға бөлінетін сандарды тап. 3-ке бөлінетін сандар 234, 972, 243, 87, 573, 936. Ал 9-ға да шүкеде бөлінетін сандар болса 234, 972, 343, 936. 5-ші аты қалықпен бөліуді орында және тексер. Өзіміз есіпте көрек, соңында тексер өді ұмытпаймыз ой есепті шығар есептегі барлық мәліметтерді өзгертіп оны қайтадан шығар кітапхана залында әр қайсы 6 сөреден 30 шкаф бар әр сөреге 20 кітаптан қойылған залда барлығы неше кітап бар 6 отызды 30 жүз сексен жүз сексенге ге 20 үш мың алты сонда барлығы 3600 мың кітап бар сегізінші аттығу ойлан және жауап бер екінші бөшкеге қарағанда бірінші бөшкеде 20 литр су артық болды әр бөкшеге тағы да он бес литрден су құйылған қай бөкшенің суы артық қанша литр артық екінші бөшкеден бірінші бөкшені азайтқанда тең болады жиырма литр екеуіне бірдей 15 литрдан құйса, онда екіншісіне 15 литр қосылады, біріншісіне де 15 литр қосылады. Яғни екі өде бірдей сан қосылса, онда мәні өзгермейді. Сонда да екіншісі біріншісінен 20 литр су артық болады. Ал егер бірінші бөкшеге 15 литр, ал екіншісіне 10 литр су құятын болса, онда есептің жауабы артама әлде кемейма. Екінші бөкшеге жиырма литр қосылады яғни ол үлкен болады бірінші бөкшеге ал екіншісіне 10 литр тағы қосылады біріншісіне 15 литр сонда да екінші литр үлкен болып келеді екінші бөкшедегі су көбірек болады тоғызыншы атоу қалдықпен бөлуді орында және тексер кәнекей өзіміз есептеп көрейік соңында тексеруді ұмытпаймыз балалар сабағымыз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар